Сәлеметсіздер балалар, сіздермен Заңғарағай. Бүгінгі сабағымызда 5-ші сынып математика 620-632 есептерін шығару жолдарын сіздерге көрсететін боламын. Балалар, білем, көп болды видео салмағалы. Енді салып тұруға тырысатын боламын. Сіздер лайк басып комментарий жазыңыздар. Осы видеоға көмектесіп, достарыңызға таратсаңыздар күшті болатын еді. Алдын ала рахмет, сонымен бастайық. Сосын кейін келесі жолы қандай есептер шықсын, соларды да жаза жүріңіздер комментарийға. Дәл қазірде жазсаңыздар болады. Так, сонымен нөмірі 620-ші есептен бастайық. Нөмірі 620. Нөмірі 620-ші есепте берілген сандарға кері сандарды атаңыздар дейді. Жалпы кері сандар деген не екенін сіздерге түсіндіріп жіберейін. Кері сандар дегеніміз бұл алым мен бөлімі орындары ауысып тұратын сандар. Мысалы, А-дан Б деген санға керісі Б-дан А болады. Кері деген осындай, мысалы, 4-тен 3 деген санға керісі 3-тен 4 болады деген секілді. Так, енді мысалдарға нақты берген, енді 10-нан 3 деген санын берген екен, бөлшек сан. Бұған кері 3-тен 10 болады. 5-тен 4 деген санға кері 4-тен 5 болады. Арғарай уже сіздерге түсінікті, е? Енді мына 25 деген натурал сандарға керісі 25-тен 1 болады. Үйткені нақты көрінбей тұрған 25 бөлінген 1 бар ғой. Мысалы, 71, е? Оған керісі 71-ден 1 болады. Түсінікті айттым деп ойлаймын. Келесі теңдеудің түбірін табыңыздар. Нөмірі 521-ші есеп. Так, нөмірі 521-ге қарасаңыздар, біріншісіне теңдеу шешу керек, x көбейтілген 13-тен 5 тең 1. Олар мына жерде барлығы бір типтегі есептер болған екен, мен сіздерге оңай жолын айта салғым келіп тұр. Мынау x-ті табу үшін мына көбейтіліп тұрған бөлшек санды теңдіктің арғы бетіне көбейту қойып жібере саласыздар, көбейту болып тұрса да, бірақ мына алымдар мен бөлімдерін орындарын ауыстыра саласыздар, яғни бірге көбейткенде бәрі санның өзі шығады, сондықтан мынаны 5-тен 13 дей саламын. Міне, орын ауыстырып жазып қоясыздар, алым кері сан, ар жаққа арғы мынау бөлшек санымыз теңдіктің арғы бетіне кері сан болып барады деген сөз ғой. Сонда 5-тен 13 дегеніміз 2/5-тен 3 дегенді білдіреді. Так, мысалға 5-шісін айта салайын тағы да. Y-ге 51-ден 20-ны көбейтіп жатырмыз, ол тең 1. Мына санға керісін аняққа жібереміз. Сонда 20-дан 51 болады. Бұны аралас бөлшек айналдыратын болсақ, Y-тен 2/20-дан 11 болады. Бұл бізде 521-ші есеп болатын. Так, енді нөмір 522. Так, берілген санға кері сандар табыңдар. Бұл жерде тоже тағы да кері сандар табу керек, бірақ аралас бөлшек сан ретінде берілген екен. Мысалы, біріншісі 5/9-дан 2. Бұған кері санды табу үшін бұны бұрыс бөлшекке айналдырып алуымыз керек. 5-ке 9-ды қоссақ көбейтсе 45, 45-ке 2-ні қоссақ 47. Бұған керісі 47-ден 9 болады. В общем, оп-оңай, иә. Мысалы, үшіншісі 4/9-дан 4 дейді. Бұны 9-ға 4-ті көбейтетін болса 36, 36-ға 4-ті қосатын болса 40. Бұған керісі 40-тан 9. Мен сияқты стрелка емес, мына жерге кері деген сөздерді жазып қоясыздар ғой, кері. Так, 522 түсінікті деп ойлаймын, комментарияға жазыңыздар, если что 522 түсінікті болды деп. Каждый есепке түсінікті болды деп жазып отырсаңыздар, вообще күшті болатын еді негізі. Так, нөмір 523-ші есепке келдік. 5-тен 2 көбейтілген, ау жоқ, бөлінген 25-тен 2. Балалар, мына бөлшек сандарды бөлу үшін бірінші көбейтуге айналдырып алуымыз керек, яғни 5-тен 2-ге көбейтеміз, бөлмейміз, енді көбейтеміз 25-тен 2 емес, соған керісіне, осының керісіне, яғни 2-ден 25-ке. Сонда қысқартатындар пайда болады. Мысалы, 2-ні 2-ге бөлетін болса 1, 1 қалады, 5-ті 5-ке бөлетін болса 1, 25-ті 5-ке бөлетін болса 5. Сонда қарасаңыздар, 5, тек қана 5 қалды. Тек қана 5 қалды. Бұл бізде біріншісі болатын. Так, екіншісі. 3-тен 2 бөлінген 15-тен. Так, 3-тен 2 бөлінген 15-тен 14. Тағы да солай, 3-тен 2 дейміз де көбейтіп, керісіншесіне көбейтеміз. 15-тен 14 емес, 14-тен 15 болады. Қысқаратындары болса қысқартамыз, сары мен қысқартқан көрінетін сияқты, 2 мен 14 қысқарады, 2-ні 2-ке бөлсе 1, 14-ті 2-ке бөлсе 7, 3 пен 15 қысқарады, 3-ті 3-ке бөлсе 1, 15-ті 3-ке бөлетін болса бізде 5 болады. Сонда, так, 7-ден 5 болады. Мінекей балдар,
Мына жақта натурал сандар бөлінген бар. Бұл енді астында, яғни бөлімінде бір бар деп, бар бір бар деп есептейсіздер ғой. Мысалға 12-сіне қараңыздар. 12-сіне 8 бөлінген 16 бөлінген 21, иә? 8 бөлінген 21-ден 16. Мына 8-дің бөлімінде 1 бар деп есептейсіздер. 8 тұра береді негізінде. Көбейтілген 16-тан 21 дейсіздер. 8 мен 16-ны қысқартасыздар. 2, 21 бөлінген 2 қалады. Бұл дегеніміз 10.2-ден 1, иә? Мінекей бала 523 осылай. Келесі кезекте нөмірі 524-ші есеп. Так, біріншісіне қараңыздар. 25-тен 6. Осыны бөліп жатырмыз 5-тен 3-ке. Осыны бөліп жатырмыз 5-тен 3-ке. Так, 25-тен 6 бөлу амалын, көбейту амалын айналдырып, мына 5-тен 3 бөлшек санының керісіншесін жазамыз, яғни 3-тен 5 деп жазамыз. Так, 25 пен 5-ті қысқартуымыз керек. 5-ті 5-ке бөлетін болса 1, 25-ті 5-ке бөлетін болса 5. 6 пен 3-ті қысқартуымыз керек. 3-ті 3-ке бөлетін болса 1, 6-ті 3-ке бөлетін болса 2. Сонда бізде қалады 5-тен 2. Тең 5-тен 2 қалады деп жауап бересіздер. Так, екіншісі. 15-тен 8, осыны бөліп жатырмыз 21-ден 20-ға. Сонда 15-тен 8 бөлу амалын, көбейту амалын айналдырасыздар да 20-дан 21 деп жазасыздар. Сосын кейін қысқартасыздар қысқарту керектерін. Так, 15-ті 3-ке бөлетін болса 5, 21-ді 3-ке бөлетін болса 7, 8-ді 2-ке бөлетін болса 4. 4-ке бөлеге 8, 4-ке бөлетін болса 2, 20-ні 4-ке бөлетін болса бізде 5. Сонда 5-ке 5-ті көбейтеміз, 2-ге 7-ні көбейтеміз. Балалар, естеріңізде ғой, бөлшек сандарды көбейту. Мына 2-ге 7-ні көбейтесіздер, и 5-ке 5-ті көбейтесіздер. 5-ке 5-ті көбейтетін болса 25, 7-ге 2-ні көбейтетін болса 14. Бұл бізде дұрыс бөлшек сан осылай қалады. Қалғандарына сіздерде оңай болады деген ойдамын, иә? Нөмірі 525. Так, нөмірі 525. Так, біріншісі, 3.5-тен 4, 3.5-тен 4, бөлінген 5.10-нан 7. Ең алғашқыда бізге бұларды бұрыс бөлшек айналдыруымыз керек, ешқандай амалдар орындаймаймыз, бұлар аралас бөлшек болып тұратын болса. Аралас бөлшек болып тұратын болса, қоса аламыз бұларды, немесе азайта аламыз, бірақ көбейтіп бөле алмаймыз, сондықтан бұрыс бөлшек айналдыруымыз керек. 3.5-тен 4-ті айналдыратын болсақ, 5-ке 3-ті көбейтетін болса 15, 15-ке 4-ті қосса 19. Бөлу амалы пока что тұра берсін. 10-ға 5-ті көбейтетін болса 50, 50-ге 7-ні қоссаңыздар 57. Одан кейін 5-тен 19-ды бөлу амалын, көбейту амалын айналдырамыз да, 10-нан 57-нің керісіншесін жазасыздар, яғни 57-ден 10. Қысқаратындай болып тұр, иә? Алым мен бөлімін қысқартасыздар. Мысалы 5 пен 10, екеуінде 5-ке бөлеміз, неяқта 1, неяқта 2 қалады. 19-57 3-ке қысқарайын деп тұр, иә? 19 3-ке көбейтсе 57, сонда екеуінде 19-ға бөлетін болсақ, мынау 1, мынау 3 болады. Сонда алымдарында неше алар қалды, соның бәрін көбейтесіздер. Неяқта 2-ке 1-ді көбейтесіздер 2, 3-ке 1-ді көбейтесіздер 3. Жауабы 3-тен 2 болады. Так. Сосын кейін тағы екіншісін көрсетейін, сонымен болды. 2.3-тен 2 бөлінген 1.9-дан 7. Так, 3-ті 2-ге көбейтетін болса 6, 6-ны 2-ге қосса 8 бөлінген, 9-а 1-ді көбейтсе 9, 7-ні қосса 16 болайын деп тұр, иә? Тең астына жазсаң, жоқ бола кетіп қалды. 3-тен 8 бөлу амалын, көбейту амалын айналдырасыздар да, 9-дан 16-ның керісіншесін жазасыздар, яғни 16-дан 9 деп. Одан кейін қысқаратындары бар болса, қысқартасыздар. 3-ті 3-ке, мына екеуін 3-ке бөліп жібереміз, мына жақта 1, мына жақта 3 қалады. Мына екеуін 8-ге бөліп жібереміз, мына жақта 1, мына жақта 2 қалады. Сонда 3 бөлінген 2 деген сөз. 3-ті 2-ге бөлетін болса 1.5, немесе 1.2-ден 1 деп жазсаңыздар да болады. Бұл бізде 525 болатын. Келесі кезекте 526. Шаршының периметрі 4.5-тен 4 дециметрге тең, шаршы қабырғасының ұзындығын табыңыздар дейді. Шаршы периметрі, яғни шаршы дегеніміз мынандай квадратты айтамыз, барлық қабырғасы тең. Барлық қабырғасы бір-біріне тең. Біздің жағдайымызда ол қабырғасы 4.5-тен 4 болып тұр. Шаршы қабырғасының, ой, қабырғасы емес, периметрі дейді ғой. Значит, барлық қабырғасы А болатын болса, P тең 4A. Осы біздің 4A, B 4.5-тен 4 дециметр екен. 4.5-тен периметрдің формуласы ғой, балалардан жаттап алыңыздар.
жаттайтын ештеңесі жоқ, 4 қабырғасын қосымыз ғой. Так, сонда 4.5-тен 4 дециметр деген шаршы қабырғасында. Осы теңдеуден, мына жердегі теңдеуден А-ны табуымыз керек. Бірінші 4А дейміз тең, 4.5-тен 4-ті аралас бөлшекті жай бөлшек айналдырып, бұрыс бөлшек айналдырып аламыз. 5-ке 4-ті көбейтсе 20, 20-ға 4-ті көбейтсе 24 болады. Мына көбейтіліп тұрған 4 теңдіктің арғы бетіне бөлу болып барады. Естеріңізде ғой. Немесе жаңа айттым балалар, теңдіктің сол жағында тұрған мынау көбейтіліп тұрған сан теңдіктің оң жағына қарай көбейту болып барады, керісіншесі болып барады бірақ соның. Яғни 4-тен 4-ті біз 4-тен 1 қылып жібереміз. Балалар түсінікті ғой логикасы, есептердің. Теңдіктің оң жағында көбейтіліп тұрған санды сол жағына жібересіз. Сол жағындағыны оң жағындағына, оң жақтағыны сол жақтағы жібересіз, егер де кері қылып жіберетін болсаңыздар. Так, сонымен, так, 24 пен 4 қысқарады. 24, екеуінде 4-ке қысады жібереміз. Мынау 1, мынау 6, 6 бөлінген 5 болып қалайын деп тұр сонда. А тең 5-тен 6. Сонда 1 бүтін 5-тен 1 болады. Бұл бізде 526-шы есеп болатын. Так, мына 528-ші есепте бұл жерде енін сұраған екен ғой. Тік төртбұрышты ауданы 4 дециметр квадрат. Так, берілген қайтадан жазайын. Нөмірі 528, ауданы 4 дециметр квадрат дейді. S тең 4 дециметр квадрат. Тік төртбұрыштың ені. Енді бұл жерде 4 есеп берілген ғой. Мен сіздерге тек 3-шісін көрсетейін, нөмірі 3-шісін көрсетейін. 4 есеп берілген. Так, ауданы 4 дециметр квадрат болатын болса, ал ұзынды, так, ені А болатын болса, 1.5-тен 3 дециметр қылып алатын болсақ, біз енді Б-ны табу керекпіз. Б, яғни шешуі, мына тік төртбұрыш болатын болса, нау А 1.5-тен 3, и Б. Ауданы екеуінің көбейтіндісі, яғни екеуінің көбейтіндісі. S-тің орнына 4 қоямыз, өйткені ауданы 4 қой. А-ның орнына 1.5-тен 3 дециметрді қоямыз. 1.5-тен 3. Осыны көбейтеміз Б-ға. Бұны табуымыз керек. Бұны табу үшін, так, бұны табу үшін, так, 4 тұра берсін. Әрқайсысы өзінің орнында тұра берсін пока что, бірақ мен 1.5-тен 3-ті мен бұрыс бөлшекке айналдырып алғым келіп тұр. 5-ке 1-ді көбейтсе 5, 3-ке қосса 8. Енді бұны табу үшін мынаны теңдіктің арғы бетіне өткіземіз. Сіздерге айтқан болатын, теңдіктің қарама-қарсы бетіне өтетін болсақ, арғы бетіне өтетін болсақ, оған керісін жазамыз. 4-ке көбейтеміз, 8-ден 5-тің керісі, яғни 5-тен 8-дің керісіне 8-ден 5 деп жазып қоямыз. Одан кейін барып қысқаратынар қысқартамыз. 4 пен 8 екеуінде 4-ке бөлсек болады. Сонда бізде мынау 1, мынау 2. Сонда 5 бөлінген 2 болады. 5 бөлінген 2. Бұны аралас бөлшек айналдыратын болсақ, 2 бүтін 2-ден 1 болады. Мінекей нөмір 528-ші есеп осылай. Келесі нөмір 529-ші есеп. 529-ші. Так, балалар. Енді қиын есеп емес, аса қатты. Екіншісінен бастап көрсетейін сіздерге. Нөмір 2. Енді 2 әдісі бар бұндай есептерді шығарудың. Бұлай тең деп жалғастырып шығарып кете берсеңіздер болады, немесе қадам-қадаммен шығарсаңыздар болады. Қайсысымен шығарғыңыз келеді, солай ыңғайлы. Ыңғайлысын өздеріңіз таңдайсыздар. Мысалы, мен мынаны қадам-қадаммен шығарайын, яғни бірінші жақшаның ішін орындап алайын. 1 деп қоямын да, жақшаның ішін орындаймын. 3.5-тен 2-ге 1.15-тен 11-ді қосамын. 3-ке 1-ді қосамын 4, бүтін бөліктерін қосамын, баттым 5 пен 15-тің ортақ бөлімін табамын. 5 пен 15-тің ортақ бөлімі 15-тің өзі болады. 15-ті 5-ке бөлетін болсақ, мына жақта 3, 15-ті 15-ке бөлетін болсақ, мына жерге 1. Тоқтауыш көбейткіштерін көбейтеміз сосын. 3-ке 2-ні көбейтетін болсақ 6, 11-ге 1-ді көбейтетін болсақ 11. Сонда 4.15-тен 11-ге 6-ны қосса 17 болады ғой. Сонда мынаны тағы да 17-нің ішінде 15-тің тағы біреуі бар ғой. Сонда оны 4-ке 1-ді қосып жібереміз. Сонда 5 бүтін болады дағына. 17-тен 1 рет 15 тапсайсыз, сонда 2 болады. 5 бүтін 15-тен 2. Одан кейін барып, екінші қадам деп бөлеміз, сыртында тұрған 3 бүтін 20-дан 17 бөлінген 5 бүтін 15-тен 2. Сіздерге айтқан болатын, бөлу көбейту амалын орындау үшін сіздер бірінші аралас бөлшек сандарды бұрыс бөлшекке айналдыруларыңыз керек. Сондықтан 20 бүтін, 20-ны 3-ке көбейтетін болсаңыздар 60, 60-қа 17-ні қосатын болсаңыздар 77 болады. Так, осыны бөлесіздер, 15 2-ке көбейтетін болса, 15-ті 5-ке көбейтеміз ғой. 15-ті 5-ке көбейтетін болса қанша?
15-ті 5-ке көбейтсек 75, 75-ке 2-ні қосатын болсаңыздар 77 болады. Мінекей. Та енді бөлу амалын орындай алмайсыздар. Бұл жерде сіздер көбейтуге айналдырып беріңіздер. 20-дан 77 осыны көбейту амалына айналдырып бөлуді мынан орындарын ауыстырасыздар. Керісіне көбейтесіздер. Сонда 77 бөліміне 15 алымына жазылады. Одан кейін барып қысқартасыздар. 77 мен 77 қысқарады, 20 мен 15. 5-ке бөліп тастаймыз, мынаны 5-ке бөлсе 3, мынаны 5-ке бөлсе 4. Сонда 4-тен 3 болады екен. 4-тен 3. Мынаға жауабына сонда 4-тен 3 деп қоясыз. Осындай қадам-қадам бойынша шығарсаңыздар болады. Немесе нөмірі 6-шысын шығарып көрсетейін. Нөмірі 6 емес, давайте 5. 5. Енді былай шығарсаңыздар болады. Екінші тәсілі. 3 берілген жазып отырмын қазір. 3.8-ден 1 бөлінген 16-дан 15. Осыдан азайтамыз 4-тен 1-ді. Бұндай кезде, так, 4-тен 1-ді, бұндай кезде, балалар, біз тең деп жалғастырып кете берсек болады. Қадам-қадам бойынша шығарсаңыздар болады, жаңа мен секілді. Бірінші мына екеуін бөліп, бірінші қадам деп одан кейін одан азайтып екінші қадам деп. Немесе, қазір көрсетем, бұлай тең деп жалғастырып кете беретін. Яғни, бірінші бөлу амалын орындайсыздар. 8-ге 3-ті көбейтетін болса 24, 24-ке 1-ді қосса 25. Осыны бөлеміз. Бөлу амалын, көбейту амалын сразу айналдырып, 16-тан 15-тің орындарын ауыстырып жазамыз. Керісін жазамыз, яғни 16 алымына 15 бөліміне жазылады. Азайтылған 4-тен 1 тұра береді. Сосын қысқартатындар болса, қысқартамыз. Бізде екеуін 5-ке бөліп тастаса болады. Мына жақта 3, мына жақта 5 қалады. Мына екеуін 8-ге бөліп тастаса болады. Мына жақта 1, мына жақта 2 қалады. Сонда 5-ке 2-ні көбейтетін болсақ 10, 1-ге 3-ті көбейтетін болсақ 3. Мына жақта 4-тен 1. Енді осы екеуін азайтамыз. 4 пен 3-тің ортақ бөлімі 12. 12-ні 3-ке бөлетін болсақ мына жерде 4, 12-ні 4-ке бөлетін болсақ мына жерде 99 көбейткіш. 10-ға 4-ті көбейтетін болсақ 40 азайтылған. 3-ке 1-ді көбейтетін болсаңыздар 3. 40-тан 3-ті азайтатын болсаңыздар 37 бөлінген 12. Сонымен 12-ні 3-ке көбейтеміз, 36 болады. 1-ді қоссаңыздар 37 болады. Сонда 3.12-ден 1 деп жазасыздар. Мінекей балалар, нөмірі 529 осылай. Түсінікті болды ма? 529 комментарияға жазып жіберіңіздер. Нөмірі 530 келесі. Так, келесі. Енді бұл 529-дан қарағанда оңай есептер. Өйткені бәрі бір-бірімен қысқарады. Главное, шатасып кетпеңіздер. Мысалы, 27-ден 8, көбейтіп жатырмыз 7-ден 9-ға, осыны бөліп жатырмыз 7-ден 4-ке. Біз былай жасасақ болады, балалар. Бәрін бірінші бөлу бәрін так, көбейтілген 7-тен 9. И мына бөлу амалын көбейту амалына айналдырамыз дағыны. Керісін жазамыз. 4-тен 7-нің 7-тен 4 деп жазамыз. 7-ден 4 деп тұрғанда 4-тен 7 деп керісінше жазамыз, е? И одан кейін барып қысқартсаңыздар болады. Мысалы, 7 мен 7 қысқарады. Мына екеуін 4-ке бөліп тастасаңыздар болады. 4 4-ке бөлсе, 4-ке бөлсе 2. Мына екеуін 9-ға бөліп тастасаңыздар болады. Мына жақта 1, мына жақта 3 болады. Сонда 3, 1, 1 көбейтетін болсаңыздар, только 3 қалады. Алымдарын, бөлімдерін бәрін көбейтесіздер. И алымдарын бәрін көбейтесіздер, 2, 3-тен 2 деген сөз. Неге балар бұл оңайырақ, чем алдыңғы есепке қарағанда? Аралас бөлшек тұратын болса, мысалы 4-шісін көрсетейін. 13.2-ден 1, көбейтілген 1.2-ден 1, бөлінген 2.4-ден 1. Так, 2, 13-ке 2 көбейтетін болса, қанша болады? 26, 26-ға 1-ді қосатын болса 27. Сосын осыны 1.2-ден 1-ді тағы да 2-ке 1-ді көбейтсе 2, 1-ді қосса 3, 2-ден 3. Бөлінген деген амалы бұлай бірден жазып үйренейік, балалар. Бірден жазып үйренейік. Мынаның керісіншесін жазайын деп жатырмын. Яғни 4-ке 2-ні көбейтетін болса 8, 8-ге 1-ді қосса 9. 4-тен 9 деген жай бөлшек санып тұр. Мен наоборот 9-дан 4 деп жазамын. Сразу керіні бөлу амалын көбейту амалына айналдырып. Сосын барып, мінекей, мына екеуін 9-ға бөліп тастаймыз. 1-де 3 болады. Мына екеуін 2-ге 2-ні көбейтетін болса 4 болады да, 2-ге 2-ні көбейтетін болса 4 болады. Ол 4 мынамен қысқарып кетеді. Сонда алымында только 3 пен 3 көбейтіліп тұр. И бөлімде тек қана 1. Бөлімде ештеңе қалмады. Яғни 3-ке 3-ті көбейтетін болсаңыздар 9 деп жауап бересіздер. Так, келесі 531-ші тапсырма. Нөмір 500. Түсінікті болып отырмын, балалар, комментария жазып сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Бірінші сан 8.9-дан 8, екіншісі одан 15 есе кем дейді. Бірінші сан 8.9-дан 8, ал екіншісі, давайте А, Б деп алайық.
А, Б деп алайық бірінші санды. И Б екінші сан болсын. Одан 15 есе кем болатын болса, 8.98-ді 15-ке бөлеміз ғой енді. Сонда 9. 9-ға 8-ді көбейтетін болса, бізде 72. 72-ге 8-ді қосатын болсақ, 80 болады. И бөлеміз бөліп 15. Мына бөлімінде бір бар, сол 15-тің керісіншесін жазасыздар. 15-ке керісін, 15-тен 1, яғни 15-тен 1 көбейтесіздер. Бөлу амалын, көбейту амалын ауыстырасыздар, бірақ мына 15-тің керісіншесін жазасыздар. Сонда бізде так, 5-ке қысартатын болсақ, неяқта 3, неяқта 16 қалады. 16-ны 1-ге көбейтеміз, 9-ды 3-ке көбейтеміз. Так, 16-ны 1-ге көбейтсе 16, 9-ға 3-ке көбейтетін болса 27. Енді осы сандардың қосындысы мен айырымының мәндерін табыңдар дейді. Яғни бізге A плюс B мен A минус B-ны табуымыз керек. Давайте A минус B-ны сіздердің өздеріңізге қалдырам. A плюс B-ны тауып берейін. 8.9-дан 8-ді қосамын 27-ден 16-ға. 8 өзгерісі жазылады. Яғни бүтін бөлік басқа жоқ. Ортақ бөлімі 27 болады. 27-ні 9-ға бөлсе 3, 27-ні 27-ге бөлетін болса 1. 8-ге 3-ті көбейтсе 24, оған 16-ны қосасыздар. 8 бүтін 27-ден 40. 27-ті біреу бар 40-тың ішінде. 40-тан 27-ні азайтатын болсаңыздар, шығады бізде 13. Сонда мынақта 13 қалады. 1 лет 27-ні алып тастадық. Енді 8-ге 1-ді қосамыз. 9 бүтін 27-ден 13. Сіздер өздеріңізге азайтуды қалдыратын боламын. Так, бол дос мен балалар, 532 мәселесіп, біреу ақ екен, сондықтан бұны өздеріңізге қалдырайын. 532-ні шығарасыздар ма, шығармайсыздар ма, көріңіздер. Негізі, мен шығарған, мен түсіндірген есептердің бәрін бұлай түсінсеңіздер, ол есепті шығару оңай сіздерге. Так, балалар, осымен видеомыз аяқталды. Лайк басып, комментарий жазыңыздар, достарыңызға таратсаңыздар күшті болатын елді. Алдын ала рахмет, келесі кездескенше, сау болыңыздар.